Нью-Йорк маңындағы Апшава ұлттық паркінде қара аю 22 жастағы туристі шайнап тастады. Жергілікті полиция өкілдерінің мәлімдеуінше, алып аю орман ішімен Нью-Джерси штатындағы Вест-Милфорд елді мекеніне жаяу бет алып келе жатқан 5 адамға шабуыл жасады. Үрей ұшқан адамдар жан-жаққа бытырап кеткен, кейін олардың төртеуі бірін-бірі тауып алып, құтқарушыларды шақырды. Арада 2 сағат өткеннен соң ағаштар арасынан жігіттің өлі денесі табылды. Мамандар аюдың ізіне түсіп, оны ұйықтатып тастаған.